Ақтау қаласының 60 жылдығы мерейтойына орай шаһардың әлеуметтік дамуына үлес қосқандар марапатталды. Салтанатты шарада қаланың құрылуына атсалысқан бірқатар азаматқа мерекелік төсбелгі табысталды. Жиынға Ақтаудың құрылғанынан бастап қалыптасу үшін тер төккен еңбек ардагерлері мен тұрғындар қатысты. Тақырыпты әріптесім Жансая Жансақтар қатады. Мерекелік шарада 60 азамат төсбелгімен марапатталды. Солардың бірі қоғам қайраткері Қайролла Ережепов. Қалаға 16 жасында келген ол шаһардың дамуы үшін аянбай тер төкті. Құрылыс, өндіріс, әлеуметтік салаға жан салып қызмет етті. Айтуынша, Ақтау ардагерлердің қолымен жасалған қала. Бұл қалада біз араласпаған құрылыс жоқ. Аэропортымыз бар, ол зауыттар, ол барлығы күнде біздің қолымыздан шыққан нәрсе. Олай дейтін, біздің кеңес дәуірінің уақытында осы құрылыстарға бізді тікелей жауапты қылды және сол үшін басымызбен жауап беретінбіз. Қазіргі қаламыз сол ардагерлердің қолымен жасалған. Енді ардагерлердің қазір көбі жоқ. Кеңес дәуіріндегі қала басқарған адамдардан тек қана үшеуміз қалыппыз ғой. Ал енді қаламыз күнінде әлемге аты белгілі болды. Күні бүгінгі қаламыз көркейіп келе жатыр. Ақтау қаласы 1963 жылы Каспий теңізінің жағасында бой көтерді. Қазір шаһарда 280 мыңға жуық адам тұрады. Бұл облыс халқының 35,7%. Биыл қаланың негізгі капиталына 108,8 миллиард теңге инвестиция салынды. Осы жылы құны 4 миллиард теңге болатын екі жоба іске қосылды. Шарада өңір басшысы Нұрлан Ноғаев сөз сөйлеп, жиналғандарды мерейлі мерейтоймен құттықтады. Тұрмыстық жағдай болмаса да, жұмыс жасау жағдайы қанша ауыр болса да, мойымай өздеріне жүктеген міндеттерді абыройлы атқарып, жастық жалыммен, жастық жігермен, болашаққа деген сеніммен қызмет атқарған осы залда қатысып отырған ардагерлеріміз және де бақилық болған ағаларымыз, алдыңғы буынның азаматтары. Өткен азаматтарға біз аттарын құрметпен еске алып, құрметімізді білдіре отырып, үлкен ризашылығымызды білдіреміз және рахметімізді айтамыз. Білім саласында да айтарлықтай өсім бар. 122 балабақшада 16 мыңға жуық бүлдіршін тәрбиеленіп жатыр. Ал жаңа шағын аудандарда әрқайсысы 1200 орындық екі мектеп салынып жатыр. Қала құрылысы да қарқынды. Биыл 23 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Ақтаудың туризм саласында да айтарлықтай даму байқалады. Биыл жазғы маусымда қалаға келген туристер саны өткен жылмен салыстырғанда 38%-ға өсті. Шаһар басшысы да қаланы күн санап дамып жатқанын айтты. Қаламыз күннен күнге гүлденіп өсіп жатыр. Талантты, дарынды жастарымыз да көбейді. Сондықтан да қаламыздың одан әрі дамуы бұл баршамыздың ортақ ісіміз. Салтанатты жиында қаланың 60 жылдығына орай фотокөрме ұйымдастырылды. Шараға келген қонақтар Ақтаудың құрылған кезі мен қазіргі бейнесін тамашалады. Сонымен қатар Ақтауға 60 жыл Ақтауға деген махаббатпен кітабының таныстырылымы өтті. Туынды шөл далада уайс орнатқан азаматтар туралы сыр шертеді. Мереке соңы жергілікті өнерпаздардың концерттік бағдарламасымен жалғасты. Жансая Жансақ, Амангелді Тұрахмет, Дидар.